Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге Еркош KZ және де мен қасымда Жансая. Амандасып қой. Всем привет! Иә, достар, біз деген бүгін Free Fire ойнауды жалғастыратын боламыз. Рубриканың атынан көріп отқандарыңыздай, бүгін біз қызбен бірге битва отрядта кім аз килл жасайды, сол өлең айтатын болады. Егер видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліңіздер, достар. Ал лоббиға басылған кезде видеоны бастайтын боламын. Так, достар, біз деген уже недеміз, матчтамыз. Енді қазір ойнаймыз. Ал ән айтуға дайынсың ба? Не бәле, мына пистолеттердің дуласын терісін. А. Так, видео қызық болу үшін чуть-чуть саған сұрақтар қояйын, сен жауап бер маған. Басқа сұрақ қойшы. Басқа сұрақ қояйын. Free Fire қанша жыл ойнадың? Қанша жыл дегенде енді не ғой, қанша ай или Бір. қанша жыл? Бір жыл ма? Жыл ма, ай ма? Ё, кулакпен өлтіріп жүр ма? Жакон, өлтірме! Жакон, өлтірме деймін. Жакон, олай болмайды. Да, блин. Жакон, өлтірді Сенде ма? қанша? Жакон, өлтірме, өлтіреді. Сен де Оп, өлтірмегенсің мен ғой. де өлтірмедім, мен де өлтірмедім. Ал базар жоқ. Так что ничья. Бұның алдында қандай ойын ойнадың, Free Fire шықпай тұрғанда? Мысалы, атысуына қарасам, Brawl Stars. Brawl Stars. Brawl Stars. Сосын? Сосын PUBG. Неғып ютубер болғың келе ма негізі? Түсіргің келе ма, ойда бар ма? Неге? Қызықпайсың Не ба? қылам? Главный ойнап жүре берсем болды дейсің ғой. Мына жақтан не, четтен келді, четтен, чет, чет, чет. Шеттен келе жатыр, абайлашы сен, е, уә деп әруақ өлесің ге. Ұшып барасың кейін. Так. Мына жерде біреуін құлаттым. Так, А, үнемі екі адам жабылады ғой. Үнемі екі адам жабылады. Давить етіп тастау керек ананы. Братуха бар, көмектесші. Шақ! Мә! Мә, Жестко, победа жестко, болған кезде жестко. өлдім ғой. Ал сен ән айтасың ау. Көреміз. Неше килл менде? Менде екі килл, сенде нөл. А, сенде екі ма, не? Бітті. Ха, болды. Так, достар, осындай рубрика ұнап тұрса, егер осындай қызбен видео түсір, түсір десеңіздер, түсіремін, достар. Тек сіздерден қолдау и Е, лайк. басқа қыз алсын. И тағы ұтылып қалып ән айтып жүремін дейсің ғой. Сол ғой. Шум. Что сен? Үсті де шифрдің. Ё-ма. Шифрдың ба? Yes. Шифр. Жатып қалды оны. Ишак. Кім? Криса. Ана әшейін крышада тұрып алды да. Ой, қашып үлгере алмай қалдым. Өлтір, өлтір. Жаконның ойыны, өлтір, Жакон. Е, ойнамаймын ғой сенімен. Жоғалшы. Өліп қалдым мен не? Ос. Ана үш килл жасап та тура дейді. Атып кетті. Монстр өлтірді, красава. Ана крышада қазір ұшып түседі, басына хедқа да жесе, вообще зона. Давай, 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 давай. Так, достар, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Так, так, қазір көреміз енді лайк. Так, давайте, давайте, давайте. Давайте, тиш. Якого? Ну, төрт еді өледі. Ой, о, мынау не болды мына? Отыз ақ пысық қапты ғой мынаның да. Түрін қарашы. Ал бастар түседі де ойнадыңыз. Мына дробашпен ойнамасам, мына дробаш вообще не? Мен бұрында жақсы еді, қазір онша ойнамаған. Мына дробаш. Жакон қанша килл? Кән, көріп жіберейін. Мә. Нөл. Закон нөл. Менде екеу. Так что ән айтасың, дайындал. Free Fire'да күніне қанша сағат отырасың? Мен ба? Иә. Үш, төрт. Иә, алдым Қай екі. қалада тұрасың? Қай қалада тұрасың сен? Е, не болды? Ей, мен қудым. Ема, стенадан шығып кеттім ғой. Ай, сен екенсің. Мынау не? Бәсе, жат, жатпай ақ қояйын, жат. Кет, екі кровать. Е, берші маған пистолет. Мә, бәрін алып алып соң кетші. Мә, мен жатқызамын. Қарашы, арам. Жаназ, жаназ. Да. Жатып қалған түрін қарасай. Екіде Е, екі. қайда би? Е, қойған, былай ойнап болмайды, йо. Ютуб көріп жатырмын, мә, мен қалсам. Дұрыстап ойнайын. Стена алып алайын. Қай қалада тұрасың? Тараз. Тараз. Так, достар, гильдияға кіргілеріңіз келсе, маған ВК-ма жазып кетіңіздер. Осы қыз да гильдияда, если чё. Так. Мына жақта адам менің қасымда. Жакон саған баратыр. Жағдайың қиын ау. Мә, ішіне кіріп атысып отырмын. Блин, осман, неге маған миллион адам жабады? Үнемі миллион адам жабады. Көтерейін ба? Е, мен жақта үш адам. Е, ойнап айтам. Айттым ғой. Мен жақта үш адам. Не бәле, асықпадан кетіреді? Қарашы, ойын. О, бомба, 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 бомба. Давать ету керек. Так. Мә, мен черт келді. Так. Ё, не? Ой, ё, мына бәле Артыңа. мынадай болды, Кабулов дейді. Біздікілер вообще ойнай алмайды ғой, ә? Так. ЮМП алмай. Сенде неше килл? Бір килл ма? Так что ән айта бер. Қазір матчтың соңында Ай. лоббиға шығып алып ән А? айтасың. Лобби, лобби. Ән айтасың, қандай ән айтасың, ал ойлана бер. Өзің таңдат, а мен таңдап, маған жаттап білмесең. Өзің білетін әндерді айтасың ғой, короче. Үйден күтіп ала салайын ба? Ей, ойнап айтам. Жакон бітті ау. First blood. Абайлаңдаршы. Е, мына жақта да адам бар ма, не? Жатшы. Йо. Ай, өлдім, өлдім, өлдім. Мына Коблов деген надоел болды. Ан жүр, ан жүр, ан жүр. Жакон, өлдің. Қа? Аны, бомба атып жатыр ғой, аны. Қарасай кішкене. О, біткен екенсің ғой, қойшы, тасташы. О, ән айтады, мә, матч бітті, достар. Так, менде 4 килл, ода 1 килл. Такс, давай. Ән айтам. Любой ән айтасың өзің, ұнаған. Давай. Такс, әніңді айт. Так, любой ән айтам. Тыңдап тұрам. Айтам. Небо голубое, сердце покое, солнце золотое, подари лучи, ну как же быть с тобою, оставь такое, чтобы переключить. Короче, вот. Ә, мен дым түсінбедім, әйтеуір бірдеңе айттым ғой. Мақұл, достар, қыз ғой енді. Достар, видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп отырыңыздар. Сіздермен болған Еркош KZ және де біздің қасымызда Жансая. Давайте, не дейсің, Жансая, видеоның соңында? Пока. Е, шығып кетті сразу. Достар, мақұл, достар, сау болыңыздар, аман сау болыңыздар. Егер келесі видеода қандай видео түсірейін, соны комментарий жазып кетсеңіздер. Сіздермен болған Еркош KZ. Давайте, достар.